Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңдер. Бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын, мына суреттер мен әріптерден сөз құрастырып алайықшы. Бұл ненің суреттері? Алма, уық, алмұрт, лақ. Жақсы, балалар, енді осы сөздердің алғашқы әріптерін алса, қандай сөз шығады? Шешуі аула. Демек, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы біздің аула. Сабақтың мақсатына тоқталсақ. Бүгінгі сабақта сендер тыңдаған материалдың мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беруді үйренесіңдер және күнделікті өмірде қолданылатын таныс сөздердің мағынасын түсінесіңдер. Балалар, сабағымызды бастамас бұрын жаңа сөздермен танысып алайық. Аула, біздің, гүлдер, ағаштар, балалар, жарайсыңдар. Енді осы жаңа сөздерді менімен бірге қайталап айтайық. Біздің, аула, гүлдер, ағаштар, балалар, өте жақсы. Енді балалар, мына сұраққа жауап беріп көрейікші. Аулада кімдер және нелер бар? Аулада балалар жүр, аулада ағаштар, гүлдер бар. Аула үлкен. Мен де ойлаймын, сендер осы сұраққа дәл осылай жауап берді деп. Өте жақсы балалар. Енді біз есте сақтайық, назар аударайық. Енді мына ережеге қарап, көптік жалғауын есімізге түсірейік. Көптік жалғауы лар-лер, дар-дер, тар-тер. Бүгін біз сендермен берілген сөздерге көптік жалғауын жалғап, сөздерді қайталаймыз. Бала балалар, жұлдыз, жұлдыздар, гүл, гүлдер, ағаш, ағаштар. Өте жақсы балалар. Енді біз сабағымызды бастамас бұрын сендермен назарымызды бағалау критерийі мен дескрипторларға аударайық. Бағалау критерийі – тыңдаған материалдың мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беру, дескриптор – мәтінді тыңдайды, мәтін бойынша сұрақтарға жауап береді. Олай болса, тапсырмаға көшейік. Мәтінді тыңда. Мынау біздің аула. Біздің аула үлкен. Аулада ағаштар, гүлдер бар. Аулада балалар ойнап жүр. Мен аулада ойнаймын. Енді осы мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріп көрейік. Аула қандай? Аулада не бар? Аулада кімдер ойнап жүр? Сен аулада не істейсің? Жақсы, енді өзімізді тексеріп көрейік. Біздің аула үлкен. Аулада ағаштар, гүлдер бар. Аулада балалар ойнап жүр. Мен аулада ойнаймын. Жарайсыңдар, балалар. Енді сөйлемді толықтырып айтып көрейікші. Бұл ненің суреті екенін қараймыз. Ал бұл ненің суреті? Енді балалар көп нүктенің орнына осы суретте көрген сөздерді қойып айтып көрейік. Тексереміз. Аулада гүлдер бар. Аулада ағаштар бар. Керемет жауап, өте жақсы,
орындаңдар. Енді балалар суретке қарап, сөйлемге қарайықшы. Сендердің тапсырмаң, сендерге суретті сөзбен алмастырып айту. Аулада нелер бар? Аулада кімдер ойнап жүр? Тексереміз. Аулада гүлдер, ағаштар бар. Аулада балалар ойнап жүр. Өте жақсы. Енді өзің жұмысқа арналған тапсырма. Сендер үйде өздеріңнің жұмыс дәптерлеріне өздеріңнің аулаларының суретін салып келіңдер. Осымен балалар сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақта сендер жаңа сөздермен таныс болдыңдар. Мәтінді тыңдап, тыңдаған мәтіннің мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бердіңдер. Және сөйлемді толықтырып айтып, суреттерді сөзбен алмастырып үйрендіңдер. Бүгінгі сабақтан алған білімдеріңді қайталап, жаңа сөздерді жаттап алыңдар. Сау болыңдар.